Армысыздар, назарларыңызда спорт тайм бағдарламасы Франция астанасы Париж қаласынан сөйлеп тұрмын. Бұнда өздеріңіз байқағандай орталық көшелерде адамның қозғалысы кәдімгідей саябырсыған. Бұл нені білдіреді? Бұл Париж олимпиадасының аяқталғанын білдіреді. Енді биылғы байрақты бәсеке қазақстандық спорт үшін сәтті өтті деуге болады. Біздің ұлдар, қыздар бірінен соң бірі жеңіс тұғырына көтеріліп, тіпті тарихи нәтижеде тіркеп жатты. Біз енді оның барысын осы 2-3 апта бойы сіздерге 24 кезет арнасы арқылы көрсеттік. Біраз эксклюзивті сұхбаттар ұсындық. Бүгінде сондай сұхбаттардың бірін ұсынбақпыз. Әйелдер арасындағы бокстан 50 келіге дейінгілер арасында қола жеңіп алған Назым Қызайбайға көкейде жүрген сұрақтарымызды қойып жауабын алып, осы Париж төрінде медальдің ыстығы басылмай тұрып біраз эмоциясын және тың ақпараттарын білген едік. Соны дәл қазір сіздерге көрсетпекпіз. Ендеше уақыттарыңызды алмай сол сұхбатты бастайық. Назым, енді медальді мойныңа ілгелі көп уақыт өте қойған жоқ, әлі ыстығы басыла қойған жоқ. Қазір Париж төріндеміз. Айтып берсең, дәл қазіргі сезім қандай? Мен білем, жартылай финалдан кейін көңіл күйім болмады. Менің де көңіл күйім болмады. Қазір бәрі айтады, неге оны жылатып жібердің деген сияқты сұрақ. Мен айтам, мен Назымды алтын алады деп көріп тұрмын да, ана жеңіс, бір жеңіске жететін сияқты ары қарай бір мына қарсыласам бір өтіп кететіндей сезім болған. Қазір енді бәрі басылды, кішкене бәрі орнына келді ғой. Өзіңнің көңіл күйің қалай қазір, ішкі дүниең? Көңіл күй жақсы, не болса да шүкір етеміз ғой. Қанша еңбектеніп бұл қола медаль қалай келгенін мен білем. Қандай жолмен, қаншама еңбектермен келді. Сондықтан бағалы бір қола жүлде бұл мен үшін. Мен үшін ғана емес, бүкіл қазақ үшін деп ойлаймын. Медальді кеше ғана алдық қой мойныңызға. Иә, иә. Оған дейін сезіліп едіңіз, әлде бір айтады, содан кейін барып түсіндім деп. Иә, әрине, ана басында бүйтіп күтесің ғой, енді медаль алып қолыма қашан сайттым. Кегелін олимпиадаға ауылға келген кезде ана жерде олимпиадық нелер бар, көлсе сол жерде суретке түсейік деп ағайлар. Мен сол кезде айттым, ағай, ол жерде медальмен суретке түскім келеді дедім де, суретке түскен жоқпын. Содан келді сағайда, мен де онда түспеймін деп. Міне бүгін медаль, кеше түнде медальімізді алып, бүгін барып суретке түсіп, енді медаль алуға дейін 2-3 күн күттім ғой. Кәдімгідей енді медаль ұстап андай ощущениесі басқа ғой, шыны керек. Күшті. Төрт жекпе-жек өткіздің ғой, төрт кездесу. Негізі сіздерде сетка көп екен, 20 адам бар екен. Ерлерде 16 адам. Төрт кездесу өткізсе алтын алады деген сөз ғой енді жаңа финалға. Иә, 20 емес, 20-дан асады біз. Иә. 5 кездесу өткізу керек болды. Иә, чемпион болу үшін. Қайсысы бір ауыр болды, бір негізі енді әр жекпе-жек оңай болмайды ғой. Былай енді рингтен мүмкін енді бокстасыңа қарап жеңіл болған сияқты деп ойлайды. Олай жекпе-жек өткізу үшін қанша еңбектенесің. Қарсыластарымда осал болған жоқ, бәрі мықты-мықты қарсыластар. Жалпы олимпиадада осал қарсыластар болмайды, тек қана бүкіл әлемнің мықтылары жиналады ғой. Сондықтан әр қарсыласқа настрой ұстап дайындалып шықтым. Енді сол жартылай жекпе-жекке кішкене андай жартылай финалда ма? Иә, жартылай финалда. Бұған дейін мысалы 5-те, 4-те шығып жүрсек, бұл жерде кеш шықтық. Иә, осы фактор бар. Ол да бар, андай содан кейін де жартылай финалға шыққан адамдар көп жазып бастады. Давай, давай, алтын, алтын керек, алтын керек деп. Жауапкершілік. Жауапкершілік, иә, ауыр болды негізі. Бірақ енді оған да біз дайын болуымыз керек. Қолымнан келгенше настрой ұстап қатты ұтқым келді. Енді кешегі жекпе-жекке қарап, енді Қытай қызы осал емес екен. Өзім бокстасқанда сезген жоқпын, бірақ кеше көрген кезде дедім, мықты мықты екен. Негізі бұл жерде енді спортшылар барлығы жақсы дайындалып келеді ғой. Бұл жерде енді қалай айтады, мынау олимпиаданың аурасы бөлек екен, атмосферасы бөлек. Әлем чемпионатынан бөлек па? Екі рет тоғыз жардың ғой әлем чемпионатында. Әрине бөлек. Әлем чемпионатында да бұндай сезімде болған жоқпын негізі. Олимпиаданы сол үшін спортшылардың бәрі олимпиадада бекер армандамайды екен. Бірінші олимпиада, оны енді сезініп отырмын да. Қоласы құнды ма әлем чемпионатының алтынынан да? Әрине. Солай ма? Солай ойлаймын. Себебі енді әлем чемпионатында да енді оңай болмайды ғой. Әлем чемпионаты бәрі қатысады, а мына жерде іріктеліп тек мықтылар қатысады да. Сол үшін әр жекпе-жек қиын болады. Ары қарай кәсіпқой мансабын қалай жоспарың?
ойладың ба ол туралы, сөйлестіңіздер ме? Әрине, мен енді білмеймін, кеше ағайларға да айттым ғой, білмеймін, бокс тастап не андай, даже елестете алмаймын да боксты өмірімді. Негізі өзім өте профессиональный бокс өте қызық, бірақ енді мен салмағым қалай болады, себебі қыздар өте қиын ғой шығу. Әлі нақты тоқтам жоқ, әлі ойланасыздар, кәсіпқой мақсатты қалай болатынын. Былай қазір былай-былай болады деп айта алмаймын. Жеке бапкеріңіз қасыңызда жүр, айтып берсеңіз еңбегін, жалпы олардың жұмыстары көлеңкеде қалқпай береді. Қазір Назым Назымбет енді ол кісінің біраз үлесі бар ғой негізі. Енді негізі өзім деген басында боксқа қалай келдім енді. Көп сұхбаттарымда айтқам, негізі спорт школаға түсіргенде баскетболға түсем деп келген едім. Оған бұрын ауылда сол Болат Рахимов деген тренер былай ауылда бүйтіп общий тренировать еттім, сол кісі бүйтіп мен базарда продуктымен келетін кішкентайым ғой, сол кезде шақырды да, боксқа кеше маған, мен айтамын, ақшам жоқ дедім да, мамалар бермейді, ол кезде 1500 теңге бізге кәдімгідей ақша. Сол айтты, сен былай кел бесплатно дейді. Сол мен сол кезде сразу пакеттерді қалдырып келген едім. Енді ол кісіде ұзақ айналысқан жоқпын. Ол кісі күресте, бокс бәрін үйрете беретін. Кейін сол Алматы қаласында спорт школа ашылып, папамның туған бауыры Сәбит деген, мен кіндік әкем болды, сол кісі деген кішкентай кезінде каникулда всегда үйлеріне барған балалармен төбелесіп жүрген біледі да, енді көретін всегда андай слушайлар болған. Сондықтан спорт школаға түс давай деп сол жаққа сол кісі кеңес беріп, сол жаққа баскетболға түсуге барған едім. Кейін баскетбол деген енді ол анау бойың ұзын болу керек. Иә, бірақ баскетбол қатты ойнайтын, мен кішкентай болсам да жақсы ойнайтын да. Жақсы. Бірақ та сол жерде бокс бар екенін білдім да, сразу айнып қалдым, сол баскетболға бойым жоқ, командалық спорт, боксқа барайын дедім. Сосын мама, мен қайсыны істейсің, соған бар деді, сөйтіп боксқа түстім. Сол жерде Өмірзақ Жұмабек ағайда дайындығымды сол жерде жалпы профессионалды сол кісіде бастадым. Иә, иә, бастадым. Кейін енді ол кісі менде көптеген жетістіктерге жетті. Иә, иә, иә. Әлем чемпионы атандым. Головкин марапаттапты кеше. Мен біз бара алмадық, параллельный күрес бәрі жарыс болып отыр. Ол бірден айтты ма деймін ғой сізге? Әрине енді біз тек қана кеше марапаттаудан кейін келіп сөйлесіп жатырмыз ғой, сол кезде айтып жатырмын да, кезінде сізді тек қана телевизордан көріп, қазір осылай көріп мен марапаттағаныма өте қуаныштымын деп ол кісіде қалжыңдап, мен специально айттым оларға, сен марапаттайын деп, сөйтіп нетіп қалжыңдады. Бірінші мәртебе әрине оны. Әбиба мен Назымды не байластырады, неге бәрі талқылап отыр осыны сұрап қазір? Білмеймін, мен біз деген андай Әбибаны вообще бұрында бүйтіп сөйлеспеген, мына жерде деген олимпиада келген сөйлесіп пысық, общительный дейді ғой, сондай қыз екен. Екеуіңіз де сондайсыздар ғой, негізі табиғаттарыңыз ұқсайды, негізі мінез жағынан да, мен ойымша. Иә, иә. Сөйтіп бірге келдіңіздер, қазір қолдап, сізді қатты қолдап отыр кеше. Иә, иә, жазып жатыр, кетер кезде давай деп кетті ол. Біз де потому что кеңгізме айтып жатырмын да, давай қазақ қыздары деген олимпиада чемпионы жоқ, давай олимпиада чемпионы болсақ екен деп бір бірімізге тілек білдірген болатынбыз. Келе жатқанда? Келген кезде уже олимпиадаға келіп, осы жерде комнатаға келді, орналасып жатқан кезде. Көп айтады, екі ай бұрын тойға бармайтынбыз, инстаграмды өшіріп тастадым да, әлеуметтік желінің бәрін қойып жүрмін деп. Өзіңде болмаған сияқты ғой, болды ма әлде? Жоқ, мен енді бізге де ойлайсың ғой, кейбіреулер сбор оқу жаттығу жиынында да бүйтіп негативно жазады ғой, типа интернетті өшіріңдер, дайындалыңдар, содан кейін біз күлемін да. Сонда біз адам емеспіз ба? Біз жаттығуға барғанда әрине бәрін өшіріп тастап жаттығуын жасайсың, келесің, бос уақытыңда неге отырмасқа? Енді бүйтіп жарысты ойлап жата берсін, ол да болмайды. Скоро соған қарсы бір күшті бір видео түсірейін деп жатқанмын, сондай бір ой келді да, кеше айтып жатқан едім как раз. Сәттілік тілейміз. Рахмет үлкен. Салған бетіңізде қайтпаңыз. Білмеймін, 30 жастан кейін пісет дейді ғой қазақ спортшылар, ана кімдер енді ер адамдарға қатысты ғой, бірақ әйел адамдарда да сіздер де қайтпай тұрсыздар да, Әбиба да өзінде әлі де. Бұйырса, бұйырса, чемпиондарымыз көп бола берсін, не болса да, қанша жаста болса да, ол адамның өзінің ниетіне байланысты, еңбегіне байланысты. Кішкентай болып еңбектенбесе ол жетпейді, ал жасы үлкен болып еңбектенсе ол бәрі келеді деп ойлаймын. Үлкен рахмет, сәттілік сізге. Рахмет. Сонымен бізге берілген уақыт шектеулі, 10 минут қана, оның өзі әдегенде сырғып өте шықты, десе де бүгінгі бағдарламамыз сіздерге ұнады деген үміттеміз. Спорт тайм жобасы 24 кезет арнасынан жарық көретін 24 кезет арнасының YouTube-тағы парақшасында да жарияланады. Сол жерден толық нұсқасын көрсеңіздер болады, пікір қалдырсаңыздар болады, оны да міндетті түрде ескеріп сәйкесінше нәтиже шығаруға тырысамыз. Ендеше келесі кездескенше сау болыңыздар.